Жадыраған жаз балалар үшін ерекше мезгіл. Әсіресе мектеп оқушылары кезекті оқу маусымын аяқтап, үш ай демалыс қаттанды. Балғындардың бос уақытын тиімді өткізу бағытында аймақта жазғы лагерлер жұмысын бастады. Мәселен, Атамекен қалалық туризм орталығына 200-ден астам көгерімнен құралған алғашқы топ жіберілді. Шуақты күн, әсем табиғат, ойын алаңдары. Балғындар үшін бұл жер ең қолайлы әрі шаттыққа толы мекен. Олар әр күнін тиімді өткізеді. Ойын ойнаумен шектелмей, шығармашылық жұмыстармен айналысады. Әрі бір-бірімен достық қарым-қатынас орнатып, ой өрістерін жетілдіреді. Бәрі қатты ұнап жатыр. Түрлі сайыстарда бүгін кинотеатрға бардық, қалаларға шығамыз. Зарядка жасаймыз каждый таң. Түрлі күндері болады, бізде ден пародия, ден Африки, кеше ден пародия болады, сол кезде біз бірінші орын алдық. Жазғы лагерге келген алғашқы топ құрамында 206 оқушы бар, оның жартысынан астамы аз қамтылған және көпбалалы отбасылардың балғындары. Көгерімдер туризм орталығында 10 күн демалады. Осы уақыт аралығында түрлі сайыстарға қатысып, мұражайлар мен зообақтарды аралайды. Табиғат аясында серуендеп, қоршаған ортаны қорғауға атсалысады. Сондай-ақ мамандар балаларға суда жүзуді үйретеді. 136 жаңа аз қамтылған балалар дейміз, солар 35 бала дарынды балалар дейміз, 50% жеңілдікпен келетін, қалған 35 бала ақылы түрде келіп жатқан балалар. Спорттық бағдарламалар балаларға қарастырылған, скалодром, туризмнің азылар, яғни бассейн жұмыс жасайды бізде, яғни бассейнде су құтқару қызметінің қызметкерлерімен бірге жүзу білмейтіндер жүзу үйретеміз. Атамекен туризм орталығындағы жазғы лагерьде биыл 7 ауысыммен 1500 бала демалады. Жекеман Смадияров, Рустем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.